Қызылордада ғасырдан астам тарихы бар вокзал ғимараты жаңартудан өтті. Аймаққа жұмыс сапармен барған мәжіліс депутаты Мұрат Ергешбаев теміржол нысанында болып жолаушылармен тілдесті. 1905 жылы салынған вокзал ғимаратына былтыр күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілген. Бүгінде сырт келбеті жаңарып, жолаушыларға қолайлы жағдай жасалды. Қазір теміржол аумағына тас төсеністер салынып жатыр. Бұл жұмыстарға бюджеттен қаржы қаралмаған. Бәрі кәсіпкерлердің демеушілігі есебінен жүргізіліп отыр. Бұл енді біраз жылдан бері өз осындай бір күрделі жөндеуге сұранып жатқан еді. Темір жолдың айналасы халыққа ең қолайлы болу керек, жету болу керек. Машинаның тұрақтары бәрі орнына қалпына келтіргеннің барлығын осы бізді қуантады.